Assalamu alaikum, alda görüntüleriniz. Kazakistan'da azık tülük bağası arzandağı mümkün be? Onun da, maydın da arzandağın. Bizge jaksı koy. Sauda ministerinin bağağa qatısı bolжамы кандай? Халык кай товарлардын куну түскөнүн калайды? Алматыда тал түстө тагы да адам урланды. Мен өлтүргө апара жатыр деп ойлодум, шунда айтсам. Эңгезерде эки азамат көлүккө күчтөп отургузуп кеткен Диана Сабазованы полицейлер кайдан тауып алды? Айелдер лауга тапсырыс берген ким? Батыс Европа Батыс Кытай автодалызынын жумушчулары неге жолду тазалаудан бас тартты? Жумушчулардын талабы кандай? 3 күндө кокус полигонуна айналган акылсыз жол кашан калыпка келет? Камилет жасына толмаган жаштардын некесин кыятын имамдарга кандай жаза карастырылган? Окуу агартуу министрлиги балдарды зорлук зомбулуктан калай коргомак? Енді осы және өзге де жаңалықтар толығырақ. Елімізде азық-түлік бағасы арзандауы мүмкін. Мұндай болжамды қаржы министрі Ерлан Жамаубаев жасап отыр. Өйткені елімізде доллар бағамының төмендеуі импорт тауарлардың арзандауына әсер етеді. Сондай-ақ 2-3 ай көлемінде инфляция деңгейі де түседі деп күтілуде. Қазір бізбен байланыста Астанадағы әріптесім Аршат Әділжанқызы. Аршат, азық-түлік бағасы қашаннан бастап халыққа қол жетімді болады? Ия, асыл үкімет азық-түлік бағасы алдағы 2-3 айда арзандайды деп үміттеніп отыр. Өйткені елде доллар бағамы түскен. Айта кетейік, қазір ақша айырбастау орындарында доллар 434-435 теңгеден сатылып жатыр. Ал Қазақстан азық-түліктің кейбір түрін шетелден әкелетіндіктен, оның бағасы шетел валютасына тікелей байланысты. Сондықтан қаржы министрі Ерлан Жамаубаев импорт тауардың құны да біртіндеп арзандайды деп болжап отыр. Думаем, ожидается, поскольку біз тауар бағасы төмендейді деп ойлаймыз. Өткені доллар бағамы өскен кезде өзге елден әкелінетін тауарларды қымбаттайды. Қазір доллар түскендіктен импорт тауарлар біртіндеп арзандайды деп күтеміз. Жалпы экономикада инфляция төмендейді. Осы айларда мәселен ең көп дегенде 20% болды. 2-3 айда тіпті түседі деп күтіп отырмыз. Нақтыланған бюджетте инфляция деңгейі 7,5-9,5% болады деп көрсеттік. Аталған деңгейді сол себепті таргеттеп, жалпы арзандайтынын күтеміз. Аршат, ал халық бірінші кезекте қандай азық-түліктердің арзандағанын қалайды? Ия, асыл тек Ерлан Жамаубаев қана емес, халықта азық-түлік бағасындағы жақсы өзгерістерді күтіп отыр. Мәселен, Астана тұрғындарының көбі әсіресе күнделікті қолданатын көкөністерді қолжетімді бағада алғысы келеді. Пияз, картоп, күнделікті қолданатын өзі азық-түлігіміз ғой, алатын. Көкөністің бәрі арзандасам сол үшін сол. Қазір бағадан ұшып тұр ғой. Азықтың бәрі дұр арзандаған дұрыс қой. Картошка, жуан там, морковь, мясо, например. Вот. Солар арзандаса жақсы болады ғой. Енді күнделікті тұтынатын нан өнімдері мен сүт қазіргі. Ет өнімдері. Оның да майдың да арзандаған бізге жақсы ғой. Айта кетейік, ұлттық статистика бюросының мәліметінше 2023 жылдың ақпан айында инфляция былтырғы жылмен салыстырғанда 21,3% болған. Азық-түлік бағасы 26,2%-ға, азық-түлік емес тауарлардың құны 20,5%-ға өскен. Асыл. Рахмет, Аршат. Ал жемқорлардан тәркіленген 120 миллиард теңге мектеп салу үшін арнайы шотқа аударылған. Қаржы министрлігі қазір оқу ағарту министрлігінен өтінім күтіп отыр. Қаражат ең алдымен тозығы жеткен білім ұяларын жөндеуге жұмсалады. Айта кетейік, бұған дейін жемқорлардан тәркіленген 150 миллион теңгеге Ақтөбе облысы Құмжарған ауылындағы мектептің құрылысы аяқталып, қолдануға берілген еді. Алматы облысында сап-сау келіншекті бейтаныс адамдар үйінен күштеп алып шығып, наркологиялық орталыққа апарып тастаған. Ештеңе түсінбеген Диана Сабазова ол жерде қарсылығыма қарамай бірнеше екпе егіп тастады дейді. 2 күн бойы дәрігерлердің кесірінен есін жия алмай жатқан әйел ақ халаттылардың мұндай әрекетін түсінбейді ал. Тіпті не болғанын әлі күнге дейін ешкім ашық айтпады деп отыр. Мына кадрларды көрген сайын Диана Сабазова өзін қоярға жер таппайды. Себебі бұрын экшн кинолардан ғана көретін көрініс көз алдымнан өтті дейді. Пәтердің есігін қаққан екі азамат есірткі пайдаланғаныңызды тексеру мақсатында наркологиялық орталыққа жүріңіз деп күштей жөнелді дейді. Үйінде жалғыз өзі болғандықтан сырттан көмек келер деген үмітпен аулаға шығып мән жайды түсінуге тырысыпты.
Бирок эңгезерде эки жигит тилге келмей көтөрүп алып, көлүктөрүнө бирок киргизип деп отур. Устап алып да, экөө мен машинага тыкты да, ал колумду, кол басымды бурап, киргизип алып да, алып кет, машинанын эсигин жабып алды. Талгардан чыккан көлүк бирден Макатаев көчөсүнүн боюнда орнолошкан наркологиялык орталыкка жеткен. Экинчи кабатка апарып, медбикелер кийимди ауыстырууну талап этти дейт. Айтканыбызды тыңдамасаң күч колдонабыз дегендер акыры дегенине жетип, артынча бирнеше дарыны салып тастат деп отур. Осылайша бир тәүлүктүн ичинде не болгонун түшүнбөгөн Диана түндү сол жерде өткөзгөн. Ал таңертең медбикелер экпелерин алып тагы келгенин айтат. А это система не моя дедим. Здесь не моя фамилия деп айттым. Сөйтсем, ол айтты: Диана, самое главное, я знаю, что тебя зовут Диана. Ты лежишь в анонимном отделе. На основе заявления біз кез келген адамды жатқызамыз. Егер жақын туысқаннан заявление түссе, арыз түссе, біз жатқызамыз деп айтты. Ал Диананың қарбаласта құрбысына полицияға хабарлас деп жіберген хабарламасы латын әріптермен жазылып кеткен екен. Күні бойы ешқандай сұрағына жауап болмаған соң бірден оны перне тақтадан теріп сөзді түсінуге тырысқан. Сол кезде Диананың көмек сұрағанын біліп бірден жақындарына жазған. Осыдан кейін анам келіп шығарып алды дейді. Әбден зәбір көрген Диана Сабазова ешқандай нашақорлық ақыл-есінің ауытқуы бойынша есепте жоғын айтады. Сондықтан дәрігерлердің мұны неге жасағанын білмейді ал. Ал орталықтың мамандары бұл туралы қандай да бір түсінік беруден бас тартып, медициналық құпия деді. Тек заң бойынша ғана әрекет еттік деп отыр. Халықтың денсаулығы жайлы кодекстің 270-ші тармағына сәйкес бізде барлық науқастардың персоналдық данныйлары дәрігерлік құпияға жатады, сондықтан мұндай информацияны мен сізге қазір бере алмаймын. Қазір қарсыласқан келіншектің қолында екпенің бірнешезі көгеріп айқын көрініп тұр. Күштеп ұстаған орталықтан шыққан бойда бірден полицияға арыз түсіріп сараптамаға жүгінген. Алайда мені үйімнен күштеп алып кеткендерді адам ұрлау бабы бойынша емес, үйіне ену бабымен қозғады дейді. Ал күні бүгін сараптамаға берілген биоматериал жоқ деп жауап алған. Қайта тапсырдым, бірақ адам ағзасында 4 күн ғана сақталатын препараттың күші кетіп қалуы да мүмкін дейді. Сапсау адамды наркологиялық орталыққа апарып жатқызғандардың ісін түсіне алар емес. Енді істің әділ тергеліп, кім болса да кінәлілер жазасын алсын деп отыр. Бауыржан Жақсынбет, Думан Сүлеймен, Информбюро. Жамбыл облысында Батыс Қытай, Батыс Еуропа автожолының тазалығына жауапты компания жұмысшылары 3 күннен бері жұмысқа шықпады. Күтімсіз қалған көлік дәлізі күл қоқысқа толған. Тазалаудан бас тартқан жұмысшылар айлықты көтерсін деп талап қойған. Айтуларынша, медициналық сақтандыру шоты мен зейнетақы қорына ақша аударылмаған. Ал компания басшылары қызметкерлеріне басу айта алмай отыр. Мәді, біздің ақылы жолымыздың жағдай тұрмысындай. Ақылы автожолдың айра жайрасы шыққалы апта болды. Әр адымнан ақша түскенмен мұндай күйге түскені масқара. Бірақ жұмысшылар жалқаулықты желеу етпейді. Жалақының аздығы әлеуметтік төлемнің түспеуі түрткі болды дейді. Бір жыл болды. Біздің айлығымызды уақытылы төлемейді, кешіктіреді, айға шумен төлейді. Медстрахование төлемейтін болды. Больница қарамай жатыр, кейбір кезде медстрахование төленбеген үшін пенсионный фондты төлемей жатыр. Мусорлар тазалаймыз. Өлген құсқа дейін тазалаймыз. Жол белгілерін жөндейміз. Ел аузында автобан аталған күре жол күтімі кетіп, осылай азаптыбан аталуының алдында тұр. Жауапты компания басшылары шағымдағы әлеуметтік төлемдердің төленбеуін растайды. Ол үшін бас есепшіні жазаға тарттық дейді. Ал арыздағы талапқа айтары мынау. Экономистер жинайды, заңгерлер жинайды, бәрі отырып алып, ол ақшаны талқылайды ғой. Дұрыс қой. Осы ақша, ұтылған ақша 2 жылға жетуге. Соны экономдап қалай бәрін реттеуге, соның бәрін санайды басында. Ал қазір бұл кісілер бізден қазір 30% зарплат сұрап отырса, біз қазір бұл кісілерге 30% зарплат беретін болсақ, біз бұл объемді жылдың аяғына дейін бітіре алмаймыз. Ал Қазавтожол компаниясы даулы іске тек дәнекері болудан басқа дәрмен жоқ дейді. Өйткені мердігерге келісімшартпен айма-ай ақша аударған. Қаржыны қалай, кімге, қанша беретіні жеке компанияның жеке шаруасы дейді. Ал жұмысшылар жергілікті болғанмен жергілікті билік бұл мәселеге бас ауыртпайды. Себеп компания көрші облыста тіркелген. Енді тапсырыс беруші де, алушы да әкімдікте отырып ойласпаса, бұл мәселенің шешілер түрі жоқ. Өйткені компания 3 күн жұмысқа шықпаған жұмысшыларды қудалауға көшкен дейді. Қазір міне декабрь, январь айы ол түсілген жоқ. Мен өзім талабымды айтқаным үшін мені жұмыстан босатып жатыр. Артық ауыз айтып арыздандың деп айып таққан серіктестік белсенді азаматтармен келісімшартты жалғастырмауға бел буған. Бұған келіспеген жұмысшылар жолды жабуға дейін барамыз деп отыр. Нұрайын Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы.
TikTok'ta koldanı uaktı şektevili bolat. Aldağı break aptada 18 jasqa tolmağan jasöspürümder jelige kününe 60 minutka, yağnı tura 1 saatka gana kire alat. Odan asa qayta kiru üşin kompaniya balanın atanasından arnayı kod suraydı. Osılayşa TikTok başlığı köpşülük arasında teris pikir tuğuzgan, əlumettik jelini kutqarıp kalmaq niyette. Айта кетейік, тура бір апта бұрын бірнеше мемлекет TikTok'ты өз елдерінде бұғаттаған еді. 2016 жылы бастау алып, қазір қарқынды дамып келе жатқан TikTok'қа өткен аптада Америка Конгресі шектеу қойды. Көршілес Қырғызстанда да депутаттар TikTok'ты бір ауыздан жастардың идеологиясын жаман жаққа өзгертуде деген себеппен желіні бұғаттау мәселесін қолға алды. Жасөспірімдер үлкендердің тәк-тәгімен емес, TikTok'ымен тәрбиеленуде деген біздің елдің сенаторлары бұл мәселе бойынша бірнеше рет депутаттық сауал жолдаған. Қай кезде де, қай жерде де, қалай болғанда да цензура қажет. TikTok қана емес, Instagram болсын, Facebook болсын, барлық жерде өзіне жағымсыз ақпарат болады. Бұл жалпылама, егер де интернет жүйесін алатын болсаңыз. Сондықтан да әрине бұған байланысты бір нақты заң әзірлеу керек. Күллі әлем қарсылығын сезінген TikTok басшылығы бүгіннен бастап 18 жасқа толмаған жас өспірімдерге күніне 1 сағат қана желіге кіруге болады деген заң шығарды. Ал 13 жасқа дейінгі балаларға жарты сағатқа кіруге рұқсат. Әрі қарай отырамын деп байбалам салса, атана өз аккаунтынан код жіберуі керек. Дегенмен желіні бұғаттау мәселені түп тамырмен шешпейді дейді психологтар. Негізі түптің түбіне келген кезде атананың баламен айналыспауы. Бала не үшін TikTok'ta отырады? Өйткені атана онымен бірге отырмайды. Балаға не үшін TikTok қызық? Өйткені бала атана баланың өмірін, күнделікті өмірін қызықтыра алмай жатады. Осы тұрғыдан бала TikTok'ta отырады. Ал TikTok'ta болып жатқан контентті біріншіден оның жас ерекшелігін ескеру керек. Мысалы, әрбір әлеуметтік желінің өзінің жас ерекшелігі бар. 18+, 17+, 12+ деген сияқты. Барлық баланың қолында смартфон барын ескерсек, бір кіргеннің өзінде қолданушы қалай кемі 40 минут отырғанын байқамай қалады екен. Пайдалы контенттен бөлек түрлі тапсырмаларды орындау арқылы суицидке апаратын ойындар да осы TikTok'та рекке шығып тұр. TikTok'тан бір нәрсе кіреді да, бір кісілердің несіне кіреді, бір кісілер айтады, ананы істе, мынаны істе деген сияқты, вообще соларды істейді да одан кейін. Өзіне қол жұмсайды, короче. У нас в Таджикистане запрещено TikTok. Нету. Не знаю, нету. Жаңа өзгерістерге сәйкес ата-аналар TikTok-қа кіру уақытын өздері белгілей алады. Тіптен мүлдем смартфондарынан өшіріп ешқашан жүктей алмайтындай бұғаттауына мүмкіндік бар екен. Дегенмен бала жасын TikTok өкілдерінің дәлме-дәл қалай анықтайтыны әзірге белгісіз. Айжан Шамшидин, Нұркен Тоқмурзин, Информбюро, Астана. Қазақстанда кәмелет жасына толмаған жеткіншектердің некесін қиған имамдарға жауапкершілік күшейтілмек. Бүгінгі қоғам үшін өзекті мәселе болған ерте жастағы некенің алдын алу үшін оқу-ағарту министрлігі бір қатар заңнамаға өзгеріс енгізуді көздеп отыр. Бұл туралы министрлік балаларды зорлық-зомбылықтан қорғау үшін алдағы 3 жылға бекіткен кешенді жоспарда көрсеткен. Ал мұндай рәсімдерді орындап жүрген имамдар мен молдалар бұған қатысты не дейді? Әріптесім Райгүл Еншібай біліп көрген еді. Елімізде қабылданған құжаттарға сәйкес неке қиюдың өз тәртіптері мен ережелері бар. Мәселен, аталған рәсімді тек мешіт имамдары ғана атқаруы тиіс. Алайда кейбір молдалар бұл тәртіптерді елеместен тіпті кәмелет жасына толмаған жастардың да некесін қиып жатады. Бірақ жеткіншектердің дәм-тұзы жараспай ажырасып кететіндер де жоқ емес. Бұдан былай оқу-ағарту министрлігі балалардың құқығын қорғау үшін әсіресе кәмелетке толмағандардың некесін жасырын қиып жүрген діни қызметкерлерге жауапкершілікті қатаңдатпақ. Жоспарда діни қызметшілердің кәмелетке толмағандарға қатысты неке қию рәсімін өткізгені үшін жауапкершілігін қатаңдату шарасын орындау мерзімі болып, 2024 жылдың 1 тоқсаны белгіленген. Жастық максимализмнің әсерінен отбасын құруға асыққан жастар көп. Олар ертесейіп отбасылық өмірдің дәмін татуға асыққаны сонша неке шарттарында ескерусіз қалдырады деді имамдар. Сондықтан дін өкілдері шариғатта мұндай неке дұрыс деп саналмайтынын айтады және жасырын неке қиғандарға жауапкершілік енгізген жөн деп отыр. Екі жақтың разылығы болмаса және де куәгерлердің куәлігі болмаса, ол неке дұрыс емес. Шариғат бойынша өте харам болады ол іс. Сондықтан ол жасырын неке қиюшыларға олар ескертеміз, міндетті түрде ол құзырлы мекеме, ол мешіт, діни рәсімдер атқарылатын жер, арнайы бекітілген имамның алдында жасырын неке ол бұзғыншылық
адасушылық деп айтсақ болады. İmamlar jastır nekeni müftidің buyruğı жоқ адамдарға қияды. Яғни ол солай неке рәсімін өткізуді өзінше кәсіпкен алдырған молдалар болуы әбден мүмкін деп отыр. Одан бөлек министрліктің кешенді жоспарында балаларға дәстүрлі емес медициналық рәсімдерді жүргізуге тыйым салу және бұл үшін жауапкершілік айқындау да қарастырылған. Құжат әзірге ашық үкімет порталында наурыздың 17-сіне дейін қоғам талқысына ұсынылған. Райгүл Еншібай, Жомарт Құдайбергенов, Информ бюро, Ақтөбе облысы. Сайлауға санаулы күндер ғана қалды. Сондықтан қазір саяси ұйымдар үгіт насихат жұмыстарын үдете түскен. Өйткені партиялардың мәжілістен мейлінше көбірек орын алуы өңір-өңірдегі сайлаушылардың таңдауына байланысты болмақ. Әрі электораттың талап тілегін біліп, мәселесін биік мінберде көтерудің маңызы мол дейді саяси ұйым өкілдері. Бұл жолы ауыл партиясының өкілдері Абай облысына аялдады. Саяси ұйым мүшелері алдымен ауыл шаруашылығы техникасы мен жүк көліктерін құрастыратын зауыт өкілдерімен кездесіп отыр. Ондағысы кәсіпорын мен еңбек ұжымының жағдайын білу. Айтуларынша, әрбір жұмысшының өмірі маңызды, сол үшін кез келген компания техникалық қауіпсіздік мәселесіне баса назар аударуға тиіс. Бұл жұмыс тәртіп қызметкерлердің өмірі үшін алаңдамай жұмыс істеуіне мүмкіндік бермек. Сондай-ақ, ауылдықтар зауыт қызметкерлерін сайлау алды бағдарламасымен таныс ұмытқан жоқ. Ал байтақтықтар әлемдік саяси сахнаға қадам басып отыр. Оның дәлелі Жасылдар партиясының эстониялық әріптестерімен байланыс орнатып, өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қоюы болды. Бұл ел тарихындағы тұңғыш саяси одақ дейді партия өкілдері. Әрі байтақ жас партия болғандықтан еуропалықтардың тәжірибесі ауадай қажет екен. Енді олар жасыл саясатты ілгерілетуге бағытталған жобаларды іске асыру үшін үздік ғалымдардың басын қоспақ. Тәжірибе алмасу бағытында бар нәрсені дамыған елдегіні елімізге пайдалануымыз керек. Сол үшін біз міне өзіміздің шетелдік жасылдар партиясымен меморандум отырып отырмыз. Бұл елімізге ең бастысы табиғатымызды сақтауға көмектеседі. Республика партиясының үгіт-насихат жұмыстары алғашқы жемісін бере бастаған секілді. Себебі саяси ұйым өкілдері бірнеше күн ішінде 15 мыңға жуық қостанайлық партияға кіруге өтініш берді деп отыр. Әрі науқан қызған шақта атқарған жұмыстарын бір қорытындылап, алдағы жоспарларын пысықтауды жөн көрген. Ежедневно идут. Күнделікті халықпен кездесу жиындары өтіп жатыр. Яғни ел жер мәселесін көтеруі мүмкін. Немесе жолдың жоқтығын айтады. Денсаулық сақтау, білім беру саласындағы қордаланған проблемаларды жеткізеді. Біз халық көтерген проблемаларды есту арқылы жергілікті аймақтың жағдайымен жақынырақ танысамыз. Ал аманаттықтардың кезекті аялдамасы Атырау облысы болды. Сайлауалды штаб мүшелері Шалғай ауылдарды аралап, өңір тұрғындарымен кездесіп жүр. Әрі елдің де партия өкілдеріне қояр сұрағы аз емес. Мәселен, мақаттық мұнайшылар кәсіпорындағы шетелдіктер мен қазақстандық қызметкерлердің жалақысын есептеу жайын сөз етті. Ал жылойлық ағайын саяси ұйымның сайлауалды бағдарламасын талқыға салды. Штаб мүшелері болса, коммуналдық әлеуметтік инфрақұрылымды жаңарту және экологиялық жағдайды жақсартуға қатысты ойларымен бөлісті. Жалпылттық социал-демократтар да үгіт-насихат науқанының көрігін қыздырып жатыр. Партия мүшелері Астана көшелерін аралап, тұрғындар көп шоғырланған жерлерге парақшаларын таратты. Бүгін біз Астанада тұрғындарға сайлау алды бағдарламаларымызды сүндірдік. Және де қоғамдық көліктерде таратып шықтық біздің үгіт-насихат материалдарымызды. Ал Қазақстанның халық партиясы науқан басталғалы 800-ден астам іс-шара өткізіп үлгерген. Мәселен, кандидаттар бір ғана Алматының өзінде 10 мыңнан астам тұрғынмен кездесіпті. Күндізбелік жоспар аясында базардағы қарапайым сатушылар, денсаулық сақтау, білім саласындағы азаматтармен де кездесулер ұйымдастырылуда. Сонымен қатар әлеуметтік желіде де партияның бағдарламасын кеңінен насихаттаудамыз. Ақжолдықтар да үгіт-насихат жұмыстарынан кенде қалып жатқан жоқ. Партия үміткерлері Қарағанды облысына барып, тұрғындарға сайлау алды тұғырнамасын түсіндіріп жатыр. Ал кандидаттармен кездесуге келген ел өтініш тілектерін айтып, толғандырған сауалдарына жауап алды. Көпшілікті әсіресе әлеуметтік саяси мәселелер қызықтырып отыр. Оның ішінде бизнес бастамалар мен кәсіпкерлікті дамытуға қатысты проблемалар да бар. Нұрболат Жаңабекұлы, Информ бюро. Жалғастырамыз. Атырау облысында жаңа үйден пәтер аламыз деп миллиондаған ақша салған үлескерлер жиналды.
Азаматтар 2019 жылы Сарайшық Инвест Груп компаниясымен келісім шарт жасасқандарын айтады. Сөйтіп, 2 жыл бұрын аяқталу тиіс тұрғын үй кешені мерзімді уақытта пайдалануға берілмеді деп отыр. Өйткені құрылыс жұмыстары орта жолда себепсіз тоқтап қалған. Жылдар бойы тапқан таянғанымызды үйге салып, жеме-жемге келгенде далада қалдық деген үлескерлер бұл мәселені айтып талай табалдырықты тоздырдық дейді. Бірақ құлақ асар бір жан жоқ деп налайды. 4 жылдан бері үйлерін ала алмай жүрген үлескерлер бүгін таң атпай Сарайшық Инвест Груп компаниясының басшысын іздеп бас кеңсеге жиналды. Олар келісім шарт бойынша 2 жыл бұрын алуы тиіс болған пәтерлерін беруді сұрайды. Тіпті тұрғындардың кейбірі осы үйді алу үшін несиеге рәсімдеп қолындағы соңғы тиынын санап бергендерін айтады. Енді міне не үй, не ақша жоқ, далада қаңғырып жүрміз дейді. Ал үйлерін сарғая күтуден шаршап, амалы таусылған кейбір үлескерлер соттасып ақшаларын өндіріп алмақ. Уже салынатын түрі жоқ. Мен сияқты отказниктер көп. Оның жартысынан көбі соттың решениесімен жүр мысалға, да? 3 айда қайтарамыз деп. Заявлениесін қолымызға алдық. 3 айда жоқ ақша. Біз отказниктер жүр қой, ақшамызды қайтарсын тез деп. Ал мына үй күтіп жүрген адамдар сол ақшасымен үйін салып берсін. Авилиден көріп осы үйге ақша салдым. Первоначальный 6 миллион салдым, қазір 10 миллион болды ақша. Содан кейінгі салған. Иә. Содан 21-ден бастап бұлардың стройкалары тұрды. Не ақшамыз жоқ, не үйіміз жоқ. Дегенмен үлескерлердің жанайқайын тыңдауға ешкім шықпады. Атыраудағы бас кеңсенің есігі тарс жабық, телефондарына жауап қатпады. Ал әкімдіктегілер орта жолда тұралап қалған құрылысты жалғастыру үшін өздері инвестор іздеп жатқанын айтады. Ол кемінде 2 айға созылуы мүмкін дейді. Бүгінгі таңда Сарайшық Инвест Груп жауапкершілікті серіктестігі 4 бірдей көпқабатты үй құрылысының құрылыс монтаж жұмыстарын бастаған. Алайда әкімдік тарапынан құрылыс монтаж жұмыстарының құжаттары толық емес. Бүгінгі таңда мен сараптамадан оң қорытынды алу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қорытынды алып алғаннан кейін ғана барып инвестор іздеу жұмыстары жүргізіледі. Сондықтан әкімдік өкілдері әзірге салымшыларға күтуден басқа амал жоқ деп отыр. Жұлдыз Тілеухан, Нұрбек Шайдин, Информ Бюро, Атырау. Шымкенттің автобустарына электронды төлем жүйесі толықтай енгізіліп, кондукторлар жұмыстарын тоқтатқалы бері халықтың қатынауы қиындады. Баратын жерімізге кешігіп жететін болдық деген тұрғындар кондукторларды қайтарсын дейді. Айтуларынша жол ақысын жинаумен әуре болған жүргізушілердің аялдамадағы уақыты тым ұзарып кеткен. Осыған ашуланған жұрт айғай-шусыз автобустан түспейтін болдық деп наразы. Қоғамдық көлікке мінген шымкенттіктердің одан түсуі мұңға айналып барады. Себебі кешелі бері қала автобустарында кондуктор қызметі тоқтатылып, еленді жол ақысын жүргізушіге тапсыруда. Ол жапа тармағай ақша берген жұрттың тыйынын санап бітем дегенше жұмыстан қалатын болдық дейді қала тұрғындары. Шоферіміз әр остановкада жұрттан ақша жинаумен болды. А біздің бұл жұмысқа 10 минут кешігуімізге септігін тигізді. Сондықтан айтар едім, шофер тек қана өзінің жолына жауап берсін. Ал ақша мәселесімен ол кісінің басын қатырудың керек жоқ. Бұл мына адамдардың өміріне қауіп туғызады. Кондуктормен лучше, чем так. Кондуктор бары жақсы да, адамдар қысылып атыр, артынан алдына өтіп атыр, алдынан шығамай атыр адамдар көп. Пробка болады өткені деген енді кондукторға үйреніп қалған ғой халықшы негізі. Халыққа пока үйренбей жатыр да. Жүргізушілердің де бұл жүйеге қуанып тұрғаны шамалы. Екі адамның жұмысын істеп жүрген олар бәріне амалдың жоқтығынан көндік дейді. Айтуларынша шымкенттіктер бұл жаңашылдыққа әлі дайын емес. Қиын болып жатыр кондуктор болмаса. Ақша санаймыз ба, или клиенттеріміз зачысын береміз ба, ал жолға қараймыз ба. Ішіне бір екі адам құлап қалса, оған біз жауап береміз барлығына. Бірақ оған қиналған әкімдік жоқ. Айтуларынша бұл бастама 2,5 жыл бұрын төлем жүйесі тестілік режимде енгізілгенде-ақ жоспарланып қойған. Сөздеріне сенсек, бұған дейін жұмыс істеген мың кондуктордың бәрі жұмыстан өз еркімен кеткен. Сондықтан олардың жұмыспен қамтылуына жауап бермейміз деп құтылды. Қысқарту болатынын білгеннен кейін ба, оқыстердің басым бөлігі өз еркімен жұмыстан өздері кетті. Ешкім қысқартуға шейін қалған жоқ. Ал кондуктор қызметінде мойын алған жүргізушілердің айлығы өзгеріссіз қалған. Әкімдік өкілдері қаражат мәселесін енді қарастырмақ. Және жұрттың жаңа жүйеге үйренуін уақыт еншісіне тапсырып отыр. Назерке Күбасова, Елдар Жұнысқанов, Информ Бюро. Информ Бюро жұмының бүгінге дайындағаны осымен тәмәм. Сау болыңыздар.